Байлапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр ойыны» бағдарлама жүргізушісі мен Ақбота Анарбай. Досым, бізге хабарласып, біліміңді сынға салғың келсе, 79-77-71 және 79-77-72 нөмірлеріне хабарлас. Астана қаласының коды 8-717-2. Ойын шарты өте оңай. Экранға 7 түсті асық беріледі. Қатысушы ұнаған асық түсін таңдаған соң, асық иіріледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 пай беріледі. Тәке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Ойыншы дұрыс жауап үшін 4 пай еншілейді. Асық бүк түссе, жаңылтпашты қайталап 3 пайға ие болады. Шік түссе, мақал мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 пай түседі. Егер 10 пай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпайы жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Әр сұраққа ойлануға 15 секунд уақыт беріледі. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ал жеңімпазымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Тікелей эфир телефонын тағы бір қайталап өтейін. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Сәлем, есімін кім? Бейбарыс. Бейбарыс, жасын нешеде? Онда. Бәрі келді. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Қуаныштымыз. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Мінекей Бейбарыс, қай асық түсін таңдайсың? Қызыл. Жақсы. Қызыл түсті асық иірілсін. Сенің асығың алшы түсті. Демек, мен саған жұмбақ жасырамын. Болсын қыз жас, көз мейлі, жерден байлық іздейді. Ал сенің 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Мұқият ойлан, Бейбарыс. Құрмышқа. Жақсы. Сен құмырсқа деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Сенің жауабыңды тексерейік. Дұрыс жауабы геолог екен. Бірақ көңіл күйің түспесің. Сенің әлі 2 мүмкіндігің бар. Ал қай асық түсін таңдайсың? Көк. Жақсы. Көк түсті асық иірілсін. Асығың бүк түсті. Демек, сен жаңылтпашты қайталауың керек. Мен оқиын, ал сен мұқияттың да. Әдепті әділдікке әдеттеген, әдетте әділдікте әдептіден. Бейбарыс, мен саған тағы да бір рет қайталайын. Әдепті әділдікке әдеттеген, әдетте әділдікте әдептіден. Бейбарыспен байланыс үзіліп кеткен сияқты. Достар, тікелей эфир нөмірін тағы да бір рет қайталап өтейін. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Менің атым Кенесары.
Кеңес ары, жасын нешеде? Жасын 9-да. Жақсы. Қай қаладан хабарластың? Абай облысы Аягөз ауданының Қоңырау шалып тұрмын. Бәрі келді. Ойын шартын білесің ғой? Иә, yeah, білемін. Ал егер жеңімпаз атансаң, Балапан арнасының атынан арнайы сыйлық ұтып аласың. Саған сәттілік тілеймін. Ал ойынымызды бастайық. Мінекей, асықтар экранға берілді. Кенесары, қай асықты таңдайсың? Жасыл. Байланыстасың ба? Жасыл асықты таңдаймын. Жақсы. Жасыл тұста асық ерілсін. Мінекей, сенің асығың тайке түсті. Демек, сен менің сұрағыма жауап беру керексің. Мен оқиын. Сөздің өзгермейтін мағыналы бөлігі қалай аталады? Сенің ойланатын 15 секунд уақытың бар. Уақыт кетті. Кенесары, бұл қазақ тілінен сұрақ. Тұрақты сөз. Сен жауап беретін не сенемін? Сонымен сұрақты қайталайын. Сөздің өзгермейтін мағыналы бөлігі қалай аталады? Кенесары, жауабыңды қайталашы. Тұрақты сөз тіркесі. Жақсы. Онда жауабыңды тексерейік. Сөздің мағыналы бөлігі түбір екен. Бірақ сенің көңілден түспесін. Сенің асықты еретін тағы 2 мүмкіндігің бар. Ал қай асықты сүт таңдайсың? Қызыл асықты таңдаймын. Жақсы. Қызыл түсті асық ерілсін. Асығың алшы түсті. Демек, жұмбақты шешесің. Қайнаған шілде. Қайнаған шілдеде де оған суық. Ысыға төзбегенді тығам қуып. Сенің ойланатын 15 секунд уақытың бар. Қайнаған шілдеде де оған суық. Мұздатқыш. Сағат өзбегенде тығам қуып. Мұздатқыш. Жақсы, сен мұздатқыш деп ойлайсың. Жауабыңды тексерейік. Бәрекелді, сен дұрыс жауап бердің. Сенің асықты еретін соңғы мүмкіндігің. Әзірге қоржыныңда 5 ұпай бар. Сонымен Кенесары, қандай асық түсін таңдайсың? Кенесары? Сар түсті асық таңдаймын. Жақсы, сар түсті асық ерілсін. Сенің асығың 10 ұпай түсті. Демек, қоржыңдағы ұпайын 2 еселенеді. Мінекей, сенде барлығы 10 ұпай болды. Кенесары, хабарласқаныңа рахмет. Бағдарламаны соңына дейін көр. Бәлкім жеңімпаз атанасың. Сау бол. Достар, ойнымызды жалғастырайық. Жеңімпаз болу өз қолыңда. Асық иірілген сәтте, берілген тапсырмаларды орындап, ең көп ұпай жинасаң болғаны. Ендеше, сәттілік. Бізге хабарласыңдар. Студиямыздың байланыс нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем, сен келе фердесің. Есімің кім? Саламатсыз.
Есімің кім? Расыл. Нұрасыл. Есімің кім? Ой. Нұрасыл. Қайқада хабарласып жатырсың? Астана. Бәрі келді. Жасын нешеде? 11. Жақсы. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Мінекей асықтар экранға берілді. Қай асық түсін таңдайсың? Сары. Сары асық ерілсін. Сенің асығың бірден омпы түсті. Қоржыныңа ешқандай тапсырма орындамай, бірден екі ұпай түсті. Сені құттықтаймын. Ал енді қай асықтың түсін таңдайсың? Көк. Жақсы, көк түсті асық ерілсін. Асығың бөк түсті. Демек, жаңғыбашты қайталауын керек. Мұқияттың да, ал мен оқиымын. Торғай тоғайды ұнатады. Тоғай торғайды ұнатады. Тағы бір қайталайын. Торғай тоғайды ұнатады. Жақсы, сен мен бірге қайталадың. Нұрасыл. Нұрасылмен байланыс үзіліп кеткен секті. Сау бол, Нұрасыл, бізге тағы да хабарлас. Достар, студиямыздың байланыс нөмірін тағы да бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Ойын шарты өте оңай. Экранға 7 түсті асық беріледі. Қатысушының ұнаған асық түсін таңдаған соң, асық иірледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 пай беріледі. Тәйке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Қатысушы дұрыс жауап үшін 4 пай еншілейді. Асық бүк түссе, жаңылтпашты қайталап, ойыншы 3 пайға ие болады. Шүк түссе, мақам бәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысу үшінің қоржынына 2 ұпай түседі. Егер 10 ұпай түссе, қатысу үшінің жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға е болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысу үші жеңімпаз атанады. Ендеше хабарласыңдар, достар. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем. Есімің кім? Менің есімім Асылжан. Асылжан. Жасың нешеде? Жасым 12-де. Бәрі келді. Теледидардың даусын ақырында тасың ба? Асылжан? Иә. Менімен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Иә. Ал, қай қаладан хабарласып тұрсың? Қызылорда қаласынан. Тамаша. Ендеше менімен ойынына дайынсың ба? Иә, дайынмын. Жақсы, асықтар экранға берілсін. Асылжан, қай асық түсін таңдайсың? Сары асық таңдайсың. Жақсы, сары асық ерілсін. Сенің асығың омпы түсті. Ешқандай тапсырма орындамай, қоржыныңа 2 ұпай қосылады. Ал, асықты еретін 2 мүмкіндігің бар. Қай асық түсін таңдайсың?
жасыл асықты таңдаймын. Жақсы, жасыл түсті асық иірілсін. Асық иірілді, асығың тәйке түсті. Мен саған бір сұрақ қоямын. Жүрек жұтқан тұрақты тіркесінің мағынасы қандай? Ойлануға 15 секунд уақыт беріледі. Асықпай ойлан. Жүрек жұтқан тұрақты тіркесінің мағынасы қандай? Ал, уақытың бітті. Асылжан, жауап бар ма? Жүрек жұтқан дегеннің тұрақты тіркесінің мағынасы батыл, ер жүрек деп ойлаймын. Жақсы, жауабыңды қабылдаймыз. Тамаша, батыр ер жүрек екен. Сен дұрыс жауап бердің. Ал, енді қай асықтысын таңдайсың? Қызыл асықты таңдаймын. Жақсы, қызыл түсті асық иірілсін. Сенің асығың қайта омбы түсті. Мінеке, қоржыныңдағы 6 ұпай екеселенді. Енді қоржыныңда 12 ұпай бар. Асылжан, кімге сәлем жолдағың келеді? Көріп отқан адамдарға. Жақсы, барлық көрермендерге Асылжанның атынан сәлем жолдаймыз. Асылжан, бағдарламаның соңына дейін көр, бәлкім жеңімпаз атанасың. Сау бол. Жақсы, рахмет. Хабарласқаныңа рахмет. Достар, сендер де хабарласып, ойынға қатысыңдар. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Есімім Жібек. Жібек. Жасың нешеде? Жасым онда. Бәрекелді. Қай қадан хабарласып тұрсың? Жамбыл облысы Меркі ауданынан. Керемет. Меркі ауданында ауа райы қандай? Қар жауып тұр, күн шығып тұр, жақсы. Демек, аққала жасайсың ғой, иә? Иә. Тамаша. Енді ойын шартын білесің ғой? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, Жібек, ойын экранға берілді. Қай асықты таңдайсың? Күлгін түсті асықты таңдаймын. Күлгін түсті асық иірілсін. Сенің асығың тәйке түсті. Демек, сен бір сұраққа жауап беру керек. Торда 12 құс отыр. Оның 5-еуінен басқасы ұшып кетті. Торда қанша құс қалды? Сенің 15 секунд уақытың бар. Мен жауабым дайын. Жақсы, айта ғой. Торда 5 құс қалды, өйткені 5-еуінен басқасы деп тұр. Мен саған көмек берейін. Бұл логикалық сұрақ. Және құстар торда отыр. Сонда, сенің жауабың өзгерді ме? Жоқ, онда емес. Сонымен, сенің жауабың Жібек. Немесе, бесе қалды, немесе олар тордан үш алмайды. Сонымен, қай жауапты қайылдырайын? Олар бесеу қалды. Бесеу қалды жауап деген. Бұл сенің нақты жауабың ба? Да. Жақсы, жауабыңды тексерейік. Тордағы құс ұша алмайды. Демек, торда 12 құс қалды. Бірақ сенің екінші жауабың дұрыс еді. Көңіл күйін түспесің,
сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Ал, қай асықты таңдайсың? Сары. Сары түсті асық ерілсін. Асығың алшы түсті. Мен саға жұмбақ жасырамын. Қанатсыз құз маңып барады. Көзінен жас тамып барады. Ойлануға 15 секунд уақыт бар. Уақыт кетті. Мұқият ойлан, Жібек. Қанатсыз құз маңып барады. Көзінен жас тамып барады. Көзінен жас тамып аспанда не шуы мүмкін? Қалай ойлайсың? Уақыт бітті, Жібек. Жауабың бар ма? Бұлт. Сен бұлт деп ойлайсың. Жақсы, жауабыңды тексерейік. Тамаша, сен дұрыс жауап бердің. Қоржыныңа 5 ұпай түсті. Азықтың қай түсін таңдайсың, Жібек? Көк түсті асықты таңдаймын. Жақсы, көк түсті асық ерілсін. Сенің асығың бүк түсті. Жаңпашты қайталауын керек. Мен оқиын, ал сен мұқияттың да. Отын жарсын саған, деді жаңа анам. Тағы бірет қайталайын. Отын жарсын саған, деді жаңа анам. Ау? Жібек, қайталай ғой. Кезек сенде. Екілмейтір. Жақсы, тағы бір қайталайын. Отын жарсын саған, деді жаңа анам. Отын жарсын саған, деді жаңа анам. Жақсы. Жауабыңды тексерейік. Тамаша, сен жаңылпашты дұрыс қайталадың. Қоржыныңда барлығы 8 ұпай бар. Ал, Жібек, хабарласқаның рахмет. Бағдарламаны соңына дейін көр. Бәлкін жеңімпаз атанып қаласың. Сау бол! Достар, қазір ғаламтордан, теледидардан қарап, ауа райы туралы кез келген уақытта біле аламыз. Бұрын теледидар ғаламтор болмаған кезде, ата-бабаларымыз жұлдыздарға, күннің шығуы мен батуына, айдың толуына қарап, көшкен бұлттың пішініне, аң мен құстың төрт түлігінің өзгерістеріне байланысты ауа райын болжаған екен. Мысалы, қыс мезгіліндегі ауа райы туралы былай болжапты. Сендер де біле жүріңдер. Құр мен шіл қарасын қорғаласа, кешікпей-ақ боран болады деп болжапты. Дуада қыстап қалса, қыс жайлы өтеді. Жыл құстары топтасып ұшса, жолымық көз созыла өтеді. Қайтқанда төмен ұшса, қыс қатты болады деседі. Көртішқан ын қазғанда топырағын жақын үйсе, қыс қатты болады деп болжаған. Топырақты ынынен алыс үйсе, қыс жайлы өтеді деп бөлген. Қоянның мүйрегі майлы болса, қыс аязды болады. Қыста бұл желге қарсы көшсе, көп кешікпей қар жауады деседі. Ал көк жиектен көтерілген будақ бұлт, көк жүзін жапса, қар қалың түседі. Міне, ауа райын осылайды болжауға болады екен. Сендерге қызықты болды деген ойдамын. Достар, хабарласыңдар, ойнымызды жалғастырайық. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-7-17-2. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем, досым. Сәлем. Есімің кім? Мирас. Сәлем, досым. Сәлем. Мирас. Я. Жасың нешеде? 12-де. Мирас. Бәрекелді. Жасың нешеде? 12-де. Қайқадан хабарласып тұрсың? Алматы. Жақсы, Мирас, алдың теледидардың дауысын ақырындатып қойсаң. Аха.
Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Жақсы, ендеше ойынды бастайық. Ойын экранға берілсін. Мінекей, Мирас. Асықтар экранға берілді. Жеті тұста асықты көріп тұрсың. Сенің барлығы таңдайтын үш мүмкіндігің бар. Иә. Yeah. Ал қай асықты таңдайсың? Жасыл асықты таңдаймын. Жасыл асық иірілсін. Сенің асығың тәйке түсті. Мен саған сұрақ қоямын. Шоқан Уәлихановтың азан шақырып қойған есімі кім? Ойлануға 15 секунд уақытың бар. Шоқан Уәлихановтың азан шақырып қойған есімі кім? Бұл сұрақтың жауабын білесің деген ойдамын. Ал, Мирас, уақыт бітті. Шоқан Уәлихановтың азан шығарып қойған есімі Ибрахим. Ибрахим деп ойлайсың, иә? Иә. Жақсы. Бұл сенің нақты жауабың ба? Иә. Онда жауабыңды тексерейік. Мұхаммед Қанафия екен. Біле жүр. Ал, көңіл күйің түспесін. Себеп сенің асықты иіретін 2000 көдігің бар. Қай асықтысын таңдайсың? Сары асықты таңдаймын. Жақсы, сары түсті асық иірілсін. Асығың бүк түсті. Демек сен жаңылтпашты қайталау керек. Ал, мен оқиын. Сен мұқияттың да. Қара қарға, ала қарға. Қонып отыр, жаға талға. Тағы бір қайталайын. Қара қарға, ала қарға. Қонып отыр, жаға талға. Ал, Мирас, енді сенің кезегің. Ала қарға, қонып отыр, жарға талға. Жақсы. Жауабыңды тексерейін. Тамаша. Сен бірден жаңылтпашты мүдірмей қайталадың. Ал, соңғы мүмкіндігің, қай асықтысын таңдайсың? Мен көк асықты таңдаймын. Жақсы, көк түсті асық иірілсін. Асығың тәйке түсті. Сұрақтың жауабын табуың керексің. Ең кіші материкті ата. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Ал, ең кіші материктің аты? Марс. Марс планета ғой. А. Жақсы, жауабыңды айт. Мирас, уақытың аяқталды. Жауабыңды тексерейік. Жауабың бар ма? Жауабым жоқ. Жақсы. Онда біле жүр. Австралия екен. Жақсы. Хабарласқаныңа рахмет. Бағдарламаны соңына дейін көр. Сау бол. Міне достар, жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендерден қайсысы көп ұпай жинаған екен? Бірге көрейік. Қанекей. Жеңімпаздардың есімі экранға берілсін. Сонымен бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы Асылжан 12 ұпай жинапты. Мен сені құттықтаймын. Сен Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Достар, осымен бүгінгі ойынымыз аяқталды. Келесі тікелей эфирде кездескенше сау болыңдар.